Баршаңызға қайырлы күн. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода сіздермен осындай 20 минутта дайын болатын духовкада баклажанды роллы жасап көрсететін боламын. Видеоның соңына дейін көріп, лайк басып пікір қалдыруды да ұмытпаңыздар. Біздерге ең алдымен осындай баклажан қажет болады. Баклажанды алдымен жуып, тазалап аласыздар. Және де осылай жан-жағынан кесіп, жұқалап турап алатын боламыз. Міне екі жағын алып тастайсыздар да, осылай жұқалап ұзынынан кесіп аласыздар. Осылай әдемілеп баклажандарыңызды турап аласыздар. Турап алғаннан кейін осылай баклажандарыңызды жайып қойып, үстіне шым-шым тұз себеміз. Келесі бізге осылай панировочный сухари қажет болады. Осылай ыдысымызға салып аламыз. Және де осындай 2 жұмыртқа қажет болады. Жұмыртқамызды осылай вилкамен араластырып аламыз. Араластырып алғаннан кейін жаңағы жұқалап турап қойған баклажандарымызды алдымен жұмыртқаға саламыз. Тек қана бір жағын ғана саламыз. Содан кейін панировочный сухаридің үстіне салатын боламыз. Осылай алдын ала протеинімізді үстіне пергамент төсеп дайындап қоямыз. Осылай протеиннің үстіне баклажандарымызды салып шығамыз. Алдымен жұмыртқаға саламыз, содан кейін панировочный сухариге салатын боламыз. Міне осылай баклажандарымыздың бәрін дайындап алдық. Енді осы баклажандарымыз духовкада 20 минут пісіріп аламыз. Міне осындай әдемі панировочный сухариге салсаңыздар, осындай әдемі болып шығады. Осыны 20 минутта духовкада пісіріп аламыз. Духовкада баклажанымыз пісіп болғанша, осылай 2 тіше сарымсақты теркадан өткізіп дайындап аламыз. Және де оның үстіне осылай майонезімізді салатын боламыз. Қасықпен араластырып аламыз. Және де бізге осындай салатный лист қажет болады. Салатный листімізді дайындап, кішкентайлау қылып, кесіп, турап қоямыз. Салатный листімізді алдын ала жуып, кептіріп аламыз, құрғатып. Содан кейін бізге осындай қызанақ қажет болады. Қызанағымызды осылай соломкалап турап аламыз. Мінекей біздің баклажандарымыз дайын болды. Духовкада 20 минуттай пісіп шықты. Осының ішіне жаңағы дайындаған майонез бен чесногымызды жағамыз. Және де дайындап қойған салатный листімізді салып, ішіне осылай соломкалап тураған қызанақтарымызды салып шығамыз. Және де осылай ораймыз. Осындай әдемі баклажанды роллы шығатын болады бізде. Кез келген дастарханның сәнін келтіретін. Және де бұл баклажанды роллы, ПП роллы деп те аталады. Яғни диета ұстап жүрген болсаңыздай, осындай ешқандай майсыз осылай жасап жеуге болады. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтыны сөзсіз. Сіздермен бірге болған Бақтыгүл, сау болыңыздар.